әнге әуес, күйге құмар бала жаны сұлу, өмірге ғашық болып келеді дейді Мұхтар Әуезов. Сондай өнерлі ұланның бірі Әбдірахманов Ерболат небәрі 12 жасында Рига қаласында өткен World Hit симфониялық жарысында бас жүлдеге ие болды. Ерболат бізде бүгін ұстазымен бірге қонақта. Сұхбаттан бұрын экранға назар аударайық. Бәрекелді Ерболат, қош келдіңіздер. Құттықтаймыз айналайын. Жеңісің құтты болсын. Ал, сонау Рига қаласына қалай барып жүрсің? Кім арқылы, қайдан естідің сол жерде сондай байқау өтіп жатқанын? Кімдер ықпал болды сол жаққа баруға? Себепші кімдер? Оқушылар сарайының директоры Омсын Арқабаева Нұржігіт қызы маған көмектесті. Сол кісі айтты, иә, сонда Рига қаласына барасың деп. Бәрекелді. Ал Әсем ханым, енді ұстаз үшін шәкіртінің жеңісі деген енді ол үлкен қуаныш. Сізді құттықтаймын, сіздің еңбегіңіз деп білемін. Жалпы Ерболат қанша жастан бастап дайындалып жүр өзіңізде? Басқа балалардан несімен ерекше Ерболат? Енді Ерболат ол бір ерекшелігі табиғаттан берген табиғи дауысы өзінің. Осы 2017-ден бастап бізде оқушылар сарайында дайындалып жатыр вокалдан. Осы үш конкурстарда қатысып жатыр. Осы лаула бізде өткен оқушылар сарайында конкурсынан орын алып, біздің дворец оқушылар сарайы спонсор болып, Рига қаласына жолдама беріп, сонда жіберіп, сол арқылы барып келді. Жалпы тума талант деп айтамыз. Иә, сол бір ерекшелігі сонда, иә. Енді бұның сондай өзінің табиғи дауысы, соны біздің Омсын Нұржігітовна естіп, ол кісіге енді жайнашылар ұнай бермейді, бұл кісі вообще жалпы өнерге жақын адам. Сол кісінің арқасында осы баланы естіп таусын. Келді, иә. Дер кезінде таланттың көзін, бұлақтың көзін ашып, талантқа осындай үлкен жол сілтеп, соған себепкер болған Омсын Нұржігіт қызына да алғысымызды білдіре отыра. Енді Ерболаттың өнерін тамашаладық. Димаш Құдайбергенов ағасына еліктейтін сияқты, солай ма Ерболат? Иә. Қашаннан бастап вокалмен айналысып жүрсің? Осы 2017 май айынан бастап. Ал оғанға дейін немен айналыстың? Кішкентай кезіңде түрлі үйірмелерге қатысқан жоқсың, ә? Өзіңнің осы өнерге деген, ән айтуға, сахнаға шығуға деген талабың осы жақыннан ғана пайда болды ма? Жоқ. Ол кішкентай кезімнен бастап. Иә, жақсы. Ата-анаң үйде әнші ма? Жалпы осы бойыңдағы өнер әке жағыңнан ба, ана жағыңнан берілген ба? Ана жағынан. Яғни нағаш жұртыңда бар, иә, осы өнер. Ал сен өзің қай жақта туылдың? Шымкент қаласында туылдым. Шымкент қаласында. Астанада тұрып жатқаныңа қанша болды? 8 жыл болды. 8 жыл болды, жарайды. Жалпы саған қандай әндер ұнайды? Кімдердің әнін тыңдайсың? Димаш Құдайбергеннің әндері ұнайды. Өзіңе қандай әндер орындаған жаныңа жақын? Халық әндері мен классика. Бәрекелді. Енді біз қолқа салғымыз кеп тұр, ана мен бала сахнасының төрінде, бәлі осы отырған бойында бір шумақ ән. Сенен сұрағымыз келіп тұр, орындап бересің бе? Ал, қандай ән орындайсың? Дай дейді. Жақсы. Хат жаздым қалам алып, сізге еркем. Жүзің бар он төртін жаяу, айдай көркем. Есіме сен түскенде беу қарағым. Қозғайсың қатып қалған ай іштің дертін. Ахоу, дай дидауай, қозғайсың қатып қалған ай іштің дердің. Бәрі келді. Жалпы Димаш ағаңмен таныстың ба, таныстың ба? Жоқ. Көргің келе ма, таныстың келе ма? Иә. Жақсы, біз ана мен бала бағдарламасы
бір болашақта оның да ретін келтіріп, сендерді таныстырамыз. Иә? Мен ойлаймын, сенің де өнеріңді көріп, Димаш ағаң риза болып қуанады деп. Ал сенің арманың қандай? Нен армандайсың болашақта? Димаш Құдайбергенов сияқты үлкен әнші болу. Әлемді аузына қаратқан, иә? Иә. Әлемге танымал әнші болғың келеді. Бәрекелді. Арманың асқақ екен, орындалсын. Бастамасы жақсы басталып жатыр екен. Мынандай керемет кубоктар барлығы өзіңдікі ғой, Ерболат. Қай кубок, қай жақтан, қандай байқаудан алдың? Ал қолың алып тұрып, біздің көрермендерге айтып бере ғой. Мынау кубокта Қытай-Қазақстан арасында өткен фестивальдан алдым. Жақсы. Ал мынау кубокта Балбек атты байқаудан алдым. Жақсы. Ал мынау кубокта Қарағанды қаласында өткен үлкен өнер қанатында деген республикалық сайыстан алдым. Жақсы, бәрекелді. Ал мынау кубокта Астана Лаула 2017 деген байқаудан алдым. Бұл кубок тұтқан соң маған Ригаға жолдама берді. Ригаға жолдама берген соң міне мынау кубок тұтып алдым. Бәрекелді, тамаша. Медаль ше мойныңдағы? Бұл да осы Рига қаласынан ұтып алған медаль. Yeah. Енді қара, барлық кубок көрсеттің, ә? Барлық жерде, яғни сен бас жүлдеге ие болдың, солай ғой. Қай байқау сен үшін ауыр болды? Яғни сенің қарсыластарың, басқа өзге де елден келген әншілер мықты болған шығар. Yeah. Сен үшін қай байқау әсіресе есіңде ерекше қалды? Қиын болды. Осы Рига қаласында өткен байқау өте қиын болды. Өте үлкен дәрежеде өтті. Онда Гол Стети Новая Волнадан келген айтатын, өлең айтатын балалар келді. Сол мықты деген, керемет деген жас таланттардың арасында сен жүзден жүйрік шықтың, солай ғой? Барлығынан ерекше көріндің, жарайсың. Қазақ елі сенімен мақтанады. Сен бүгінде осы кішкентай жасыңа қарамастан біздің елдің өнер саласын көк туын желбіретіп жүрген жас талантсың. Сенің де біз болашағынан үлкен үміт күтеміз. Оқушылар сарайы деп отырсыз, Әсем ханым. Я, қандай үйірмелер бар? Жалпы не нәрсеге басымдылық жасайсыздар? Тағы да қандай жетістіктер бар оқушылар сарайының? Бізде енді оқушылар сарайында өте үйірмелер көп. Біздің енді зданияның өзін көрсеңіз өте әдемі. Ішінде балаларға бәр жағдай жасалған. Тегін қызмет көрсетіледі ғой. Тегін қызмет міндетті түрде. Бізде талантты балаларға, дарынды балаларға бізде бәр үйірмеге тегін. Балаларға деген бүкіл жағдайлар жасалған. Спорттан болсын, өнерден болсын. Ал мына көп балалы отбасыларға. Көп балалы отбасыларға. Жағдайы, иә, төмен отбасыларға жағдай жасалған ба? Міндетті түрде олар қарастырылған. Әрине, бізде мысалы түгел кружоктарда тегін орындар олар келіп оқи алады. Талантты шәкірттеріңіздің саны қатары көп болсын. Әрқашанда оқушылар сарайының беделі арта берсін. Абыройлы болыңыздар. Көп-көп рахмет.